Алматылық Абылай Дүйсебаев автокөлік генераторының қуат көзіне айналдырды. 12 вольттық айнымалы токты 12 киловольт кернеулік трансформаторға жалғап, тұрмысқа қажетті 220 ватт энергия алып отыр. Жаңа инновациялық идеяны электр маманы 9 жыл бұрын қарастырған айтсе де, қалтадағы қаражатының аздығына байланысты іске асыра алмап еді. Жаңа механизмнің мүмкіндігін Айгүл Ермахан айтады. 220 ватт қуат көзін алуды өнертапқыш алдымен тозығы жеткен көліктен бастапты. Бар жоғы 12 вольттық генератордан энергия алып отыр. Табиғаттың тосын мінезіне байланысты үйіңізде жарық сөне қалса, көлікті іске қоссаңыз болғаны. Теледидарыңызды көріп, асыңызды әзірлей бересіз. Жанармайда көп кетпейді, бір сағатқа 500 грамм шамасында. Мынау Экспо 2017 деп атамыз ғой. Сол көрмелерге мынау өзімізден шығып атқан, елімізден шығып атқан машиналарға осыны орнатсам ба деп едім. Айнымалы тоқтан үнемі тоқ алу мақсатында соған жұмыс істеп жатырмыз. Тек бұл ғана емес, механизмнің жан жақты пайдасы бар. Өнертапқыштың орнатқан қосымша тоқтат тетігі көліктегі бөлшектердің жұмыс істеуін қамтамасыз етіп тұрған сымдардың өртеніп кетпеуін қадағалайды. Әсіресе шілденің аптаған ыстығында осы тетікті басып қойса, төтенше апаттың алдын алуға болады. Адам сыртқа шығады, табиғатқа шығады, балық аулауға шығады, сол кездерде бір шай қайнатып ішуге болады. Жаңағы және де машинаның бұзылып бір жолда қалғанда да жаңағы ыстық су керек болады, адамға бәрі де қажет қой. Бұл өндіріске енетін болса, енді бұны жаңағы үш фазалы айнымалы тоқ деп жатырмыз ғой. Сол үш фазалы болғаннан кейін ол мысалы бір фазымыз 300 ватт беретін болса, үш фазымыз енді 1000 ваттқа дейін барады. Болашақтың энергиясы тақырыбын таңдаған Қазақстан үшін бұл таптырмайтын құрал. Әзірге еліміз қуат көздерінен тапшылық көре қойған жоқ, бірақ табиғи қоры бай мемлекеттің баламалы қуат көздерін пайдалануға деген құлшынысы белсенді дамуымызды айғақтайды, дейді кейіпкеріміз. Сондықтан қазір генераторды автокөліктен бөліп алып, жанармайсыз жұмыс істейтін қозғалтқышқа айналдырмақ ниеті бар. Айгүл Ермахан, Ерболат Қонышев, ұлттық арна.